Түркістанда қасапшыны бауыздаған қасапшыға үкім шықты. Мал базарында өз әріптесін бірнеше жерінен пышақтаған 30 жастағы сотталушы енді 11 жылын түрмеде өткізеді. Қандығылымыз биыл ақпан айында болған, мал сойуға таласып қалған қос жігіт жұрт көзінше төбелескен, бірнеше мәрте суық қалып таяқ жеген күдікті мал соятын пышақпен қарсыласының аяғын жарақаттап, одан соң тамағын орып жіберген. Бауыздалған 31 жастағы жігіт сол жерде көз жұмыпты. Марқұмның артында кәмелетке толмаған баласы мен әйелі қалды. Қайғыдан қан жұтқан марқұмның туыстары ауыр қылмыс жасаған сотталушыға берілген жаза тым жеңіл деп санайды. Сондықтан үкіммен келіспей апелляциялық шағым түсірмекші. 99-ның бірінші бөлігі бойынша негізі 8 жылдан 15 жылға дейін. Бірақ анасы ретінде мен қарсымын. Мен әлі де ізденемін, әлі іштен топты шығарамын, барлық дүниені шығарамын. Қашан жаным кеудемнен шыққанша мен соңына дейін барам.